Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Ера KZ каналы. Бүгін біз осы видеороликті ютубтан қанша ақша тауып жатқанын көретін боламыз. Оны қалай іздеу керек, соны, сол жайлы айтатын боламыз. Ол үшін бізге Google, яғни Google'a кіреміз. Одан кейін ағылшыншаға қоямыз да, Social Blade деп жазамыз. Social Blade деп осылай іздейміз. Біріншісіне кіреміз. Бұны мен ссылкаға тастап кететін боламын, яғни астыға тастап кететін боламын осы нені, адресті. Адрес дегенде бірдеңе әйтеуір. Ал енді сол ең біріншісіне кіргеннен кейін мына ең оң жақ үстіде «Enter YouTube username» деп тұрады. Соған, міне, өзіңіздің каналыңыздың атын жазасыз. Мысалы, менің каналымның аты Ера KZ болса, Ера KZ деп іздейміз, міне. Одан кейін осы жақта өзіңіздің каналыңызды табатын боласыз. Міне, менің каналым осы, как и подписка дейді. 15 загрузка, 15 подписчик, 281 просмотр видео дейді. «Выберите канал» деп айтамыз, жаза басамыз соны, «Выберите канал» дегенді. Және де мына жерде ең соңғы салған видеомыз тұрады, яғни менің ең соңғы салған видеом ол Whisper Challenge. Ал мына жақта канал жайлы айтатын болады. Мысалы, менің каналым 26 апрель 2017 жылы ашылған. Енді ақша қай жақтан шығады десеңіздер, міне, осы жақта «Дата абонентов», «Видео просмотр» және «Расчетный доход» деп тұрады. Мысалы, мен 15 күні, бүгін 16-сы, 15 күні мен 1 доллар таптым. Ал мен бүгін 16-сы 0,09 доллар таптым. Сол үшін осы сіздерге осы видеоролик түсіріп жатырмын. Қалай іздеу керек және қалай табу керек екенін осы видеороликті түсірдім. Сіздер және Ера KZ каналына жазылып, лайктарыңызды басып және менің каналымды қолдауларыңызды сұраймын. Және де алдыңғы сұрақ жауап рубрикасына сұрақ қойып, тағы да тапсырмаларды қоюларыңызға болады. Енді осы айтатын, осы видеороликте айтатын сөзім осы. Енді сіздермен болған Ера KZ каналы. Сіздер каналға тіркеліп және лайктарыңызды басып, комментария қалдыруларыңызды сұраймын. Сау болыңыздар.